Тікелей эфирде информбюро. Қызылорда қаласында бір топ көп балалана өткен түнді облыс әкімдігінің алдында өткізді. Олар қала әкімдігі жақында үлестірген қаржылай көмек шын мұқтаж жағдайы төмен отбасыларға берілмеді деп ашынды. Ал ең сорақысы бұл мәселелерді әуелі шенеуніктерге жеткізбек болғанымызда полицейлер келіп кейбірімізді соққыға жығып кетті дейді. Он жарында болған міне. На көгертіп орды жанап дәу бір милиция таним көрсем. Қала әкімдігінен көмек сұрап барып, ақыр соңы полицейлер орды деген аналар амалсыз түн ортасында облыс әкімдігіне жиналғандарын айтады. Олар осында түнеп аймақ басшысы Гүлшара Әбдіхалықованы таң атқанша сол маңда күтеміз деп бекініп келіпті. Айтуларынша жақында қала әкімдігі кәсіпкерлермен бірлесіп жағдай төмен отбасыларға қаржылай көмек берген. Ал бұл көмекті шенеуніктер әділ үлестірмеді деп ашуланалар. Қала әкімдігіндегілер құлақ аспаған осы мәселені облыс әкімінің өзіне жеткізгіміз келеді дейді. 56 адамға қаржылай көмек берілді. Ең азы 50 мың теңгеден. Берілема Бектас Балғабаевич Нұрединович шын комиссияның мүшесімен құрылған шын мұқтаж адамдарға берсін. Мен өгізде дауым жоқ. Көп балалы аналардың айтуынша қала әкімдігіне бұған дейін де көмекке мұқтаж екендерін айтып бірнеше рет жиналған. Ал шенділер бізді жау көргендей мәселемізді шешудің орнына қайта құзырлы орган қызметкерлерін шақырып бізді қорқытты дейді. Ол аздай аналарды әкімдік ғимаратына жақындатпау үшін түрлі қитұрқылыққа барғандарын айтады. Именно біз сол көп балалы аналар отқан ыздан ең светін сөндірді де тастады тас қараңғы. Сол кезде 20 шақты өтірік айтпай қойын 15-тен аса милиция ішке топ ете қалды. Милициялар деген малша сүйрейді аналарды. Бұл не деген бассыздық? Полиция департаменті өткен түнде көп балалы аналарға тәртіп сақшылар тарапынан күш пен қысым көрсетілмеді деп отыр. Ал аналар айтқан қаржылай көмекке қатысты қалалық және облыстық әкімдік әзірге сұхбат бермеді. Абай Нұржанов, Рахымжан Сқақов, Информ бюро, Қызылорда облысы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро ақиқатын айтайық.